Хабарым жалғастырамыз. Қарағандыда қатты жел ғимараттың шатырын жұлып әкетті. Секундына 15 метр жылдамдықта ұйтқып соққан күшті жел мейрамхананың шатырын қиратқан. Соңғы күндері қатал мінез танытқан күн райы қарағандылықтарды әбігерге салуда. Қатты желден Кеншілер шаһарының вокзал маңайында орналасқан мейрамхана шатырсыз қалды. Желдің екпініне шыдас бермеген шатырдың жалпы көлемі 400 шаршы метрді құраған. Оқиға орнына құтқарушылар дереу жеткен, абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Енді Құдай біледі, әлі мына біздің қорына кезде ашық болған жеріміздің бәрін шенде ешқандай неже болған жоқ сияқты енді. Ары қарай енді көреміз енді. Бұлай енді көріп тұрсыздар ғой енді. Ары қарай енді білмеймін, қазір ары қарай бәрін қараймыз.